Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов үкіметтің кеңейтілген отырысының қорытындысы бойынша жиналыс өткізді. Облыстық әкімдікте елбасының алға қойған бірқатар тапсырмалары талқыланды. Қарағандыда небәрі 2 күннің ішінде ғана сырғанақ тебебінде бірнеше адам жараланды. Дәрігерлер тіпті аяқ қолдары сынған жандар былтырғыдан қарағанда 3 есе көп деп отыр. Қазыбек би ауданының әкімі Татьяна Шатохина халыққа есеп беру жиынын өткізді. Өткен жылы Қарағанды қаласында ауқымды көлемде инфрақұрылым жұмыстары жүргізілген. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов үкіметтің кеңейтілген отырысының қорытындысы бойынша жиналыс өткізді. Облыстық әкімдікте елбасының алға қойған бірқатар тапсырмалары талқыланды. Таяуда ғана облыс әкімі Ерлан Қошанов мемлекет басшысымен кездескен болатын. Онда аймақты негізгі әлеуметтік экономикалық көрсеткіштер мен дамудың алдағы перспективалары жөнінде сөз қозғалды. Президент жолдауы аясында облыста 32 мың жұмыс беруші 220 мыңнан аса жұмыскерлердің жалақысын көтерген. Ағымдағы жылы коммуналдық қызмет көрсету тарифі 5-11 пайызға дейін төмендеді. Ал бағалардың өсуіне жол берме бойынша инфляция деңгейі 105 пайызды құрайды. Әсіресе азық-түлік баға қасы мәселесіне ерекше көңіл бөлуді тапсырды. Облыс бойынша бұл бағаны ұстап қалу үшін, мысалы, Альфа-Рух логистик орталығы іске қосылатын болады. Бұнда тездетіп қосу керек. Мен осыдан 2-3 күн бұрын Альфа-Рухта болдым. Қазір жұмыстар аяқталуға таяу. Бұл шынында да біздің осы бағаны тұрақтандыруға үлкен серпін беретін үлкен жоба. Бұл туралы елбасының алдында да, ауыл шаруашылық министрі де, басқа да осы үлкен әңгіме болды. Бұл туралы жақсы баға берілді. Бұл республикадағы ең алғашқы жасалып жатқан осы үлкен логистикалық орталық. Сондай-ақ елбасы 5 әлеуметтік бастаманы жүзеге асыруда бірқатар тапсырмаларды жүктеген болатын. Биыл 7-20-25 мемлекеттік бағдарламасы бойынша тұрғын үй сертификатына 1 миллиард теңге бөлінбек. Облыс әкімі бұл бағытта жұмыстар жүріп жатқанымен тездету керектігін жеткізді. Мемлекет басшысының 5 әлеуметтік бастамасын іске асыру басты бағыт болып табылады. Бұл 7-20-25 бағдарламасы бойынша жатақханалар құрылысы бойынша, микрокредит бөлу мәселесі бойынша, газ құбыры бар, осы мәселелер бойынша да біздің әкімдердің біріншіден есебі тыңдалды, екіншіден осы бойынша да нақты тапсырмалар берді. Бұл жұмыстарда біз серпін беріп алға қарай жүргізуіміз керек. Бұдан өзге аймақ басшысы медицина саласын сапалы әрі қолжетімді ету, азық-түлік пен дәрі-дәрмек бағасын ұстап тұру сынды әлеуметтік мәселелерді бақылауға алу керектігін айрықша атап өтті. Сондай-ақ Ерлан Қошанов шенеуніктерді әрбір отбасы оң өзгерістерді сезінетіндей етіп жұмыс істеуге шақырды. Айжарқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда небәрі 2 күннің ішінде ғана сырғанақ тебебінде бірнеше адам жараланған. Дәрігерлер тіпті аяқ қолдары сынған жандар былтырғыдан қарағанда 3 есе көп деп отыр. Әбүйір болғанда ауыр жарақат алғандар жоқ. Дәрігерлер биік таудан сырғанағандардың арасында балалар да бар дейді. Олар үрленген дөңгелек шаналардан құлап, аяқ қолдарын зақымданған көрінеді. Ресейде болған бұл оқиға қарапайым адамды бейжай қалдырмасы анық, өйткені көңіл көтеремінде биік таудан сырғанаған бұл азаматтарда кенеттен жылдамдықпен жүйткіген темір тұлпар жайпап өткен. Кесірінен бірі мерт болып, екіншісі мүгедектер арбасына танылыпты. Ал бұл Қарағандыдағы жалғыз сырғана. Қадам қарасы жұмыс күндері азайғанмен сенбі, жексенбі күндері демалушылардан мұнда аяқ алып жүргісіз. Сондықтан бұл күндері тау шаңғысы кешенінде қауіпсіздік жұмыстары да көбейеді екен. Дегенмен көңіл көтеремін деген адамдар қауіппен санаспайды. Ата-аналардың өзі жасы 3-ке де толмаған балаларын шыр айналатын сырғанақпен жалғыз жібереді екен. Енді кішкентай балам қалып тұрады, 2 адам. Біз қадаламаймыз олар. Айтамыз, қадам көп. Енді каждый адам өзіне не болу керек, техника бізді қыстырамыз. Бәрі пайлары, бәрі жазып тұр.
Қауіпсіздік ережесі сақталмаған сырғанақтар дәрігерлердің де сорын айналды. Тіпті ақхалаттылар мертіккендердің санына жет алмай әлек. Тек аяқ қолдары сынып, омыртқасы үзілгендердің тізімі былтырғыдан 3 есеге өскенін айтады. Қазір қыс мезгілінде қыста ашылатын ойын сауықтардың саны өте көп болған себептен жарақаттың да көрсеткіші артып отыр. Соның ішінде тобықтардың сынуы, қолдардың сынуы. Тау шаңғысы кешенінің жұмысшылары тек үрленген сырғанақпен тебуді ескертеді, өйткені темір шанамен құласа, арты үлкен қайғыға әкеп соқтыруы мүмкін. Мейрамгүл Салқынбаева, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Гоголь көшесінің бойында жол көлік оқиғасы орын алды. Алдын ала болжам бойынша Ауди маркалы көліктің жүргізушісі жолдың қарсы бағытына шығып, Мерседес көлігімен жанай соқтығысып, қарсы бағытта келе жатқан УАЗ қызметтік көлігіне соғылады. Салдарынан Ауди автокөлігінің жүргізушісі ауруханаға барар жолда қаза болып, УАЗ автокөлігінің жүргізушісі әртүрлі дене жарақаттарымен ауруханаға жатқызылды. Жол көлік оқиғасы бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-ші тармағы бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Тиісті сараптамалар тағайындалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Өткен жылы Қарағанды қаласында инфрақұрылым жұмыстары жүргізілді. 60 шақырым жол жөнделіп, су жылу құбырлары да жаңартылды. Алайда нөмірі 7-ші автобус соңғы аялдамаға дейін бармайды және халық ұзақ күтеді. Гончарная көшесіне қоғамдық көліктердің қатынауы төменгі деңгейде. Осы және өзге де мәселелер Қазыбек би ауданының әкімі Татьяна Шатохинаны халыққа есеп беру жиында айтылды. Қарағанды қаласы Қазыбек би ауданының әкімі Татьяна Шатохина өткен жылы атқарған жұмыстар жайында есеп берді. Жиында айтылғандай қала ішінде қоқыс алаңының контейнерлері жаңартылды. Сондай-ақ қатты қалдықтар бөлек жиналып, өңдеуге жіберіледі. Бүгінде көп қабатты үйлерді пәтер иелері кооперативтерінің немесе жекеменшік мекемелердің қарамағына беру жұмыстары жүргізілуде. Қала жолдары да жөнделіп жатыр. 2018 жылы Қарағанды қаласы Қазыбек би ауданының инфрақұрылым жұмыстары жүргізілді. Приканальный Тәттімбет көшелеріндегі жолдар жөнделді. Құрылысшылар көшесі мен Гоголь көшесіндегі жолдар жолаушылар соқпағына құрылыс жұмыстары жасалды. Қала көшелерінің көптеген ауласында балалардың ойын алаңы жоқ. Гончарная көшесінде Майқұдыққа, оңтүстік шығысқа және қалаға автокөлік жолдары бар. Алайда қоғамдық көліктер аз жүрет. Шеткі көшелер жарықтандырылмаған. Бұл мәселелер бойынша біраз уақыттан бері айтылып келеді. Ал 7-ші автобусты жолаушылар көп күтеді және кешке соңғы аялдамаға дейін бармайды дейді тұрғындар. У нас девятиэтажка, и уже более 3 лет лифт там не работает. Я переехала к бабушке 3 года назад, и 3 года подряд нам обещают починить лифт, но никаких работ не производится. У нас на 9-м этаже живет бабушка, которая хромает, и не знаю, вообще будет продвижение этому делу или нет. Просила тоже в 2017 году, чтобы установили детскую площадку между вот как раз магазином Серебряным и Юбилейным. Вот эта вот аллея идет, нет ничего. Автобусами мы никак не можем доехать до города или с города домой, это Кирзавод 3-4. Получается, у нас утром мы не можем доехать, бывают такие дни, даже в час ждем автобус и не приходит. Нам бы было понятно, если бы там сломались 2-3 автобуса, ну не может же такой проблемы, то что мы ждем час. И бывает еще вечером, после 7 мы не можем доехать до Кирзавод 3-4. Аудан әкімі сала басшыларына тапсырма беріп, көпшіліктің ұсыныстарын қарауды тапсырды. Алдағы уақытта айтылған бұл мәселелерге байланысты жұмыстар жүргізетінін ескертті. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды облысының тіл мамандары, университеттердің филолог ғалымдары мен тілдерді дамыту бөлімдерінің әдіскерлері латын графикасына негізделген жаңа әліпбидің емле ережелерін талқылады. Барлық ұсыныстар мен толықтырулар Шайсұлтан Шаяхметов атындағы тіл қазына ұлттық ғылыми практикалық орталығына жіберіледі.
Жиында тіл мамандары әліпбидегі жиі кездесетін қателіктерді айтты. Латын әліпби бойынша қазақ тілі дыбыстарының мәнін білдіретін әріптердің үндестікпен, үйлестікпен жазылу нормасы көрсетілді. Мәселен, дыбыстар дұрыс айтыла бермейді, дейді мамандар. Біріккен, кіріккен, тіркесті және қос сөздердің емлесі, сондай-ақ бас әріппен жазылатын атаулардың жазылуы мен тасымалдың тәртібін көрсетті. 18 қаңтарда Егемен Қазақстан газетінде осы жаңа қазақ тілі емлесінің емлесі ережелерінің жобасы жалпы көпшіліктің назарына ұсынылған болатын. Енді осы бұл ереженің соңғы нұсқасы деп айта алмаймыз. Себебі бізге қазір осыны көпшілікпен талқылау мақсатында жиналып отырғандықтан бүгін сол ұсыныстарды жинасақ деп жоспарлап отырмыз. Жаңа әліпби негізінде қазақ тілі емлесінің ережесі бойынша семинар-тренингке аймағымыздың әр өңірінен мамандар мен мұғалімдер шақыртылған. Осындай түсіндіру жұмыстарын ұйымдастырып өткізу 2025 жылға дейін қазақ әліппиінің мінсіз қалыптасуына үлкен ықпал етері сөзсіз. Ал бұл бағыттағы ақпараттық насихаттау шаралары шағын қалалар мен аудандарда да жалғасатын болады. Қазақ әліппиін латын графикасына көшіру бүгінгі күннің өзекті мәселелерінің біріне айналып отыр. Бүгін Қарағанды облысы тілдер дамыту жөніндегі басқармасы жаңа әліппи негізіндегі қазақ тілі емле ережесін жобасын талқылауға жиналып отырмыз. Өңірден Қарағанды облысы өңірінен тілге жауапты мамандар қатысып отыр бүгінгі талқылауға. Еске сала кетсек, қазақ тілін латын әліпбиіне 2025 жылға дейін кезең-кезеңмен көшіру жөніндегі іс-шаралар жоспары бекітілді. Өткен жылы жаңа әліпби негізіндегі қазақ тілі емлесінің ережелері ұлттық комиссияның шешімімен мақұлданған болатын. Гүлназ Амангелдіқызы, Айдын Жақан, Дастан Жанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда мектеп оқушылары арасында ұшқыр ой алаңы республикалық пікірсайыс турнирінің облыстық іріктеу кезеңі өтті. Жарысқа барлық аудандардың үміткерлері қатысып, бақтарын сынады. Қатысушылар берілген өзекті тақырыпқа қатысты мәселелерді қозғай отырып, өздерінің азаматтық көзқарастарын ашық көрсете білді. Ол аргументтеріміз мүлде мардымсыз болып көрінді, сондықтан біз оны есепке алмаймыз. Көптеген сол ата-анаға көбінесе жала жаба береді. Тіпті қазіргі қоғамда да бірдеңе болса, бірден полициялар кімге барады? Облыстық пікірсайыс турниріне аудандық және қалалық іріктеу кезеңдерінен іркілмей өткен топтар ғана жолдама алғандықтан қатысушылардың дайындық деңгейі өте жоғары. Жарысқа орыс және қазақ тілді үміткерлерден жалпы саны 30 команда қатысты. Пікірсайысшылар рухани жаңғыру, жастар жылы, этникалық қарым-қатынастар және толеранттылыққа байланысты тақырыптарда сөз жарыстырды. Үш тілді қатар меңгергендер дереккөздер ретінде тіпті шетелдік ақпараттарды да пайдалана білген. Жүлделі орын үміткер топтардың бірі Бесоба ауылынан келген дауыс командасы. Мектеп оқушылары дебат ойындарына қатысу өз ойларын ашық жеткізуге мүмкіндік беретінін айтады. Жалпы дебат ойыны бұл адамды шешендікке тәрбиелейді. Оның өз ойын сөздік қорын молайтады, өз ойын еркін жеткізуге тәрбиелейді. Мен қазақ елінің дамығанын қалаймын. Ұлтжанды азаматтардың бірі болғым келеді. Сол себепте мен түрлі пікірталастарға қатысып, өзімнің ойымды одан әрі дамытуға тырысамын. Турнирді ұйымдастырушы Сарыарқа дарыны балаларға қосымша білім беру аймақтық ғылыми практикалық орталығы. Жарысты өткізу барысында ризашылық мейірімділік бұлағы атты республикалық жобаны жүзеге асыру міндетін алға қойған. Және пікірсайыс ойындарына қатысушылардың шеберліктерін шыңдау, дебат жарыстарын насихаттау мен қолдау болып табылады. Турнирдің мақсаты бізде республикалық жалпы ұлттық жоба ризашылық мейірімділік бұлағы деген алғыс айту күніне орай осы қаңтар айы мен 1-ші наурызға дейін жалғасуда. Осы Қазақстан Республикасы білім ғылым министрлігінің жобасын жүзеге асыру мақсатында және жастар жылын қолдау мақсатында біз осы дебатты оқушылар арасында өткізудеміз. Бізде жылына екі рет өткізіледі облыстық турнир оқушылар арасында және екі рет жігер жастар қозғалысы арасында колледж студенттері арасында өткізіледі. Әрбір лигадан бір команда ғана жеңімпаз атанып, республикалық додада аймағымыздың намысын қорғайды. Шешуші кезең 23-27 ақпан аралығында Алматы қаласында өткізіледі. Ал облыстық турнирде оза шауып, жүлделі орын иеленгендер грамоталармен, кубок және ақшалай сыйақымен марапатталады. Әйгерім Шубаева, Айдын Жақан, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Ал жоғарғы хоккей лигасының кезекті турында Сарыға командасы женіске қол жеткізді. Саров командасына қарсы ойнаған жерлестеріміз 2-3 есебімен басым түсті. Бұл нәтижеден соң кеншілер ұжымы 60 ұпаймен турнирлік кестеде 13-ші орынға қайта оралды. Қос команда ойынды қарқынды бастағанмен алғашқы кезеңде есеп ашылмады. Бұл кездесудің қызықты да тартысты сәті 2-20 минуттықта орын алды. Бәсекенің 2-ші бөлімі бастала салысымен арқа жігіттері ұтымды шабуыл ұйымдастырып есеп ашты. Алайда соғылған шайбаны айдын иелері жауапсыз қалдырмады. Есеп 1-1. 2-ші кезеңнің аяқталар сәтінде жерлестеріміз тағы да қарсыласынан айласын асыра білді. Бұл жолы өзінің сұр мергендігімен Олег Ломаков көзге түсіп табулыдағы көрсеткішті 1-2-ге жеткізді. Шешуші кезеңді де арқа жігіттері сәтті бастады. Олег Ломакодан дәл пас алған Артур Сарваров 3-ші мәрте қарсылас топтың қақпасын бағындырды. Айдын иелері тек бәсекенің аяқтылар сәтінде есепті қысқарта білді. Осылайша кеншілер ұжымы жоғарғы хоккей лигасындағы 49-ші кездесуін жеңіспен аяқтады. Өте тартысты кездесу болды. Әрине ойын барысында қателіктерге бой алдырдық. Бірақ соған қарамастан команда ойыншылары тамаша ойын өрнегін көрсетіп, жеңіске жетті. Барлықтарыңызды жеңіспен құттықтаймын. Арқа оғыландарының келесі кездесуі 4-ші ақпанға жоспарланып отыр. Сарыға хоккей клубының бұл жолға қарсыласы Тамбов командасы болмақ. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақтаған бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 4646 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.